Ассаламу алейкум, қадірменді қайын. Асыларының эфирінде Арайл Астана және оның жүргізушісі мен Арлан Заданов. Елордамыз Астана қаласындағы Бейбітшілік және Келісім сарайында тәуелсіз Қазақстанның тарихындағы екінші республикалық имамдар форумы болып өтті. Форумға еліміздің түкпір-түкпірінен 500-ден астам имам, мемлекет және қоғам қайраткерлері, Өзбекстан, Қырғызстан, Моңғолия елдерінің мүфтилері, Ресейдің 11 және Алтай аймағының мүфтилері, дінтанушылар, зиялы қауым өкілдері қатысып, игі бастамаға оң пікірлерін білдіріп, түйткілді мәселелерді талқылады. Астана қаласындағы Бейбітшілік және Келісім сарайында ислам және өркениет тақырыбында екінші республикалық имамдар форумы болып өтті. Бүгін Астананың төрінде екінші республикалық имамдар форумы өткізіліп жатыр. Жалпы 2015 жылы бірінші рет өткізілгенде де не 2017 жылы екінші рет өткізіп жатыр. Бүгінгі тақырыбымыз ислам және өркениет. Бұл осы бүгінгі форумға бүкіл Қазақстаннан 500 имам қатысып отыр. Сонымен қоса шет елден, сырт жақтан келген қонақтарымыз бар. Омбы қаласының мүфтиі келіп отыр. Өзіміздің бауырымыз Алтай қаласының мүфтиі, елінің мүфтиі келіп отыр. Сонымен қоса Моңғолия мемлекетінің мүфтиі, Қырғызстанның мүфтиінің орынбасары бүгінгі үлкен тарихи шарамызға келіп қатысып отыр. Форумда Қазақстан Республикасы Дін істері және Азаматтық қоғам министрі Нұрлан Ермекбаев мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың құттықтау сөзін оқып бастады. Бүгінгі форум Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы қызметін жаңа бір белеске көтеріп, тың рухани серпін алуына негіз болады деген сенімдемін. Діни басқарма тәуелсіздік жылдары халқымыздың рухани, қоғамдық өміріне белсене араласты, көптің көңілінен шығатын иманды істерге ұйытқы болды. Мешіт имамдарының ізгілікті уағыз насихаттары, қайырымдылық шаралары, ағартушылық мақсаттағы ауқымды істер бүгінгі Қазақстан мұсылмандарының рухани сұранысына халқысыз қызмет етудің жарқын көрінісі болып отыр. Бүгінгі форум нәтижелері отандық діни басқарманың қызметіне соны серпіліс беріп, дін саласындағы түйткілді мәселелерді шешудегі имамдардың рөлін арттыруға ықпал етеді деп сенемін. Сіздердің жауапкершілігі мен сауабы мол рухани қызметтеріңізге зор табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отырған республикалық имамдар форумы асыл дініміздің дамуына тың серпін беріп, жаңа белестерге жетелейтіні сөзсіз. Кеңесіп пішкен тонның келте болмайтынын ескерсек, бүгінгі бірегей басқосудың да бағасы тым ерекше. Дін саласындағы жұмыстарда оңтайландырып, тиімді жүйе қалыптастырудағы маңыздылығы да ұшан теңіз. Бүгінгі форум исламның ғылым мен білім, даму мен өркендеу, бірлік пен татулықтың діні екенін тағы да паш етуге үлкен мүмкіндік туғызып отыр. Сіздердің тараптарыңыздан айтылар пайымды пікірлер мен салмақты ойлар, салиқалы сөздер мен мазмұнды баяндамалар еліміздің діни тұтастығын нығайтып, халқымыздың имандылығы мен бірлігін бекемдей түседі деген сенімдемін. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы 500-ден астам имамдардың басын қосып, қанша мемлекеттерден діни өкілдер шақырып, діни өркениетін көрсетіп жатуы үлкен табыс, жетістік. Жиында имамдардың қатысуымен аталмыш саладағы түйткілді мәселелер талқыланды. Қадірменді форумға қатысушылар, біз дін қызметкерлері исламды терроризммен байланыстырғысы келетіндердің әрекетін қатаң айыптаймыз. Жаратушы иеміз Ағраф сүресінде Бисмиллахиррахманиррахим уәлә тубсиду фил арди бағда ислахиха дейді. Яғни жер бетінде тыныштық орнағаннан кейін бүлік жасамаңдар деп ескертті.
бірлік пен діни татулықты нығайту әрбір азаматтың асыл борышы деп санаймыз. Президентіміз айтқандай, экстремизм мен терроризмнің болашағы жоқ. Біз баршамыз бірігіп әрекет еткенде ғана терроризмнің тамырына балта шаба аламыз. Сіздерге белгілі болғандай, мемлекет діндар мұсылмандар үшін діни қажеттіліктерін өтеуге қатысты барлық қажетті жағдайларды жасауда. Біздің азаматтардың ұсыныстары мен өтініштерін ескере отырып, министрлік қазіргі таңда ғибадат ғимараттарынан тыс жерлерде діни рәсімдерді орындауға қатысты талаптарды қайта қарады. Мемлекеттік мекемелерге жақын жерлерде, темір жол және автовокзалдарда, аэропорттар мен порттарда намазханаларға тыйым салуды алып тастау мәселесі оңынан қаралды. Негізгі мақсат барша Қазақстан имамдарының баршасын бір ізділікке түсіру. Қазіргі жаңа шыққан пәтуалармен таныстыра отырып, қазіргі мысалға айтатын болсақ, жасалып жатқан діни рәсімдерімізде мына жаназаға қатысты да кейбір аймақтарымызда түрлі-түрлі нәрселер жасалады. Соның баршасын бір ізділікке түсіру мақсатында осы ұйымдастырылып жатыр. Негізі қабылданған шарттар қандай болу керек? Мұсылманның қазіргі уақыттағы мұсылманның бейнесі мәселелерін арнайы қозғап, осы шетелден де келіп жатқан мүфтилер бар, солардың баршасының пікірі айтылып жатқандығы бар, ортақ салынып жатқандығы бар. Бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлы өз баяндамасында діни басқарма алдында тұрған негізгі міндеттердің бірі қазіргі заман талабына лайықты имам дайындау екенін айта келіп, үздік зияткер имам тұжырымдамасын дін қызметкерлерінің беделі мен білімін арттыру бағытындағы бірегей қадам деп бағалады. Елбасымыздың жарлығымен дін саласын реттейтін уәкілетті мемлекеттік орган ретінде Дін істері және азаматтық қоғам министрлігі құрылды. Бұл 2016 жылдың діни саладағы үлкен жаңалығы деп айтуға болады. Дін істері және азаматтық қоғам министрлігін құру дер кезінде қабылданған шешім деп есептейміз. Өйткені еліміздегі діни сала жіті зерттеуді, жүйелі басқаруды қажет етіп отыр. Осы бағытта ортақ мақсатымызды жүзеге асыру үшін діни басқарма мен министрлік арасында өзара ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылды. Келісім мүфтият пен мемлекет арасындағы өзара әрекеттестікті күшейтуге жаңа серпін беретін болады. Екінші республикалық имамдар форумында қабылданған келесі құжат Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұстанымын айқындайтын Ханафи мәзхабы мен Матуриди сенім мектебі Қазақстандағы исламның дәстүрлі жолы. Бұл құжаттарды қабылдаудағы негізгі мақсат бүгінгі 21-ші ғасыр талабына жауап беретін білімді, тәжірибелі, бірнеше мамандықты меңгерген білімі жан-жақты имамдар тобын қалыптастыру. Сонымен қатар, дәстүрлі мәзхабымыз Әбу Ханифа мәзхабын жалпы халық арасында, әзіресе жастар арасында көбірек насихаттау болып табылады. Форумның ойлары, идеялары мен шешімдері басқа да конфессиялар өкілдерінің тұтастай алғанда көп конфессиялы мемлекетіміздің барлық азаматтарының қызығушылығын тудырады деп сенемін. Қазақстанның гүлденуі көптеген факторларды, оның ішінде діннің дұрыс рөлі мен орнын түсінуге байланысты. ХМДБ жұма уағыздарын дайындауды ретке келтіру тәсілдерін әзірледі. ХМДБ мешіттерге келушілер үшін мешіттің ішкі ережелерін бекітті. Қазақстанда оң дәстүрлі ислам образын жасауға мұсылман бірлестігінің жария түрдегі қызметіне басымдық берілетін болады. Еліміздегі дәстүрлі исламның бірден бір мойындалған құрылымы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасын көруіміздің толық қисыны бар. Форум барысында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы төрағасы бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлы ел мұсылмандарының мүддесін білдіретін мүфтият пен мешіт имамдары жамағатының қажеттіліктерін өтеу, қоғамымыздың рухани адамгершілік құндылықтарын нығайту, еліміздегі этносаралық және конфессияаралық келісім мен тұрақтылықты сақтау бағытында атқарып отырған жұмыстарына жан-жақты тоқталып, оның алдында тұрған жаңа міндеттер мен басымдықтар туралы айтты. Басқосуда еліміздің барлық өңірлерінің имамдары, Қазақстан халқы ассамблеясы және шет мемлекеттердің діни бірлестігі өкілдері лебіздерін білдірді. Алыстан келген бізден сыншы көзімен қарап отырсақ та, бұл Қазақстандағы діни өркениетке қатты қуанып отырамыз. Одан көп үлгі аламыз. Біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасымен бірлесіп жұмыстағанның арқасында өзіміздің имамдарды
осы имамдарға сәйкес үлгілі шапанмен қадымдадық. Рухани жағынан имамдардың ислам білімін жетілдіру институтына әр курсына имамдар жолдап отырмыз. Шәкірттер, басқадай кітап құралдар деген сияқты біздерге көптеген рухани, моральдық және материалдық көмектер көрсетуде. Сондықтан бұл Қазақстан біздің қарашаңырағымыз. Біздің өзіміздің Алтай өңірінің бас мүфтиімен екеуміз жетелесіп бүгін осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының имамдарының форумына үлесімізді қосу үшін ат терлетіп алыстан келдік. Әлхамдулилла дейік, Аллаға шүкір дейік, сансыз шүкірлер болсын. Бүгінгі осындай игі іс қасиетті дініміздің дамуына ықпал жасап, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының алдына қойған үлкен шаралары, бүгінгі қабылданған үлкен бір мақсаттарды атқару үшін біз де үлесімізді қосып осыған тілек істейміз. Сондықтан мына бас имамдар бүгінгі діннің басшылары, дін алып келе жатқан үгіт насихатшылар, жақсылыққа шақырып жамандықтан тиятын қауым, сондықтан баршаларымызға бұл үлкен жүк, ауыр жүк. Осы дүниеде де сауап, о дүниеде де сауап. Сондықтан шал үлкен бір жауапты іс. Сондықтан бүгінгі форум өте бір нәтижелі, сондай жақсы үлкен бір мақсатта өтті деп біз тілектеспіз. Осыған біз толық сенеміз. Ұзақ жақыннан келген қонақтардың лебізімен басталған форум. Бұл форумда жай ғана бір форум бас қосу емес, мұның өзіндік мән мағынасы бар. Мұнда жалпы имамдарға түсетін мына бүгінгі таңдағы 21-ші ғасырдың имамы қандай болу керек, соған қатысты зияткер имамға қойылатын талап жайында құжат қабылдалғалы жатыр. Және де діни басқарманың мынау алдағы уақытта істейтін жұмыстарына қатысты тағы да бір құжат қабылданғалы жатыр. Әрине бұл форум екінші рет жалғасын тауып жатыр. Өткен форумда біз 4 құжат қабылданған болатынбыз. Енді Алла қаласа осындай форумдар бұл біздердің имамдардың алдағы уақытта жұмыс жасауына үлкен өзінің септігін, рухани күшін береді деп ойлаймыз. Сонымен қатар мүфти діни ақпарат жұмыстарына сүбелі үлес қосып келе жатқан мешіт жанындағы жетекші порталдар мен студияларға және асыларына ислами ағартушылық телеарнасына ерекше ықылас алғысын білдірді. Асыларына ислами ағартушылық телеарнасы да ислам насихатына өлшеусіз үлес қосып, діни басқарманың қызметін жамағатқа жеткізуде белсенділік танытып келеді. Телеарнаның жуырда ғана шығарған «Сергелден», «Шатқал» фильмдері жастарды жамандықтан сақтап, төл мазғамымыз ханафи жолмен жүруге үндеп, олардың бойында парасатты пікір, пайымды ой қалыптастырды деп есептеймін. Алла тағала телеарна ұжымының жұмысын берекелеткей. Сайып келгенде мұның бәрі жастарымызға дұрыс діни ақпарат беру қажеттігінен туындаған бастамалар. Форум аясында қатысушыларға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының былтырғы жылы атқарған іргелі істеріне шолу жасалып, арнайы бейнефильм де көрсетілді. Қазіргі уақытта Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы тарапынан бекітілген 4 жұмыс бағыты бойынша атқарылған ауқымды шаралар нақты деректермен өрнектеліп, алдағы жұмыс жоспары да қосайтылды. Басқосу соңында Ислам және өркениет атты 2-ші республикалық имамдар форумының арнайы үндеуі қабылданды. Халқымызда жұмыла көтерген, жүк жеңіл деген мақыл бар. Осына ортақ мақсатқа жету үшін бәріміз бірігіп, бір-бірімізге көмекші болсақ, алар асуымыз көп болмақ. Алла тағала бір үйдің баласындай бірігіп атқарған ізгі амалдарымызға сауаптан жазғай. Жаратушы иеміз елімізге амандық, жұртымызға тыныштық, халқымызға бірлік пен береке нәсіп еткей. Тәуелсіздігімізді баянды, болашаққа басқан қадамымыз берекелі, тілегіміз қабыл, мұратымыз асыл бойғай. Амин. Осыдан 2 жыл бұрын болған 1-ші республикалық имамдар форумында қабылданған 4 құжаттың берген жемісі аз емес. Биылғы форумда оң нәтижелерін береді деген сенімдеміз. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.